Өткен жылы өңірде бруцеллезға шалдығы фактілері тіркелмеген. Тағы туберкулез сары аурудың дендеуіне жол бермей, 11 ауру тұры бойынша көрсеткіштер төмендеген. Ал тұмауды жұқтыру көрсеткіші керісінше өскен. Бұл жөнінде орталық коммуникациялар қызметінің жергілікті филиалында өткен брифингте айтылды. Елбасы өзінің бұйылғы жолдауында 5 негізгі басым бағытты айқындап, әдеттегідей барлық салаларды қамтып өтті. Маңызды құжатта сандық технологияларды дамыту қажеттігі де айтылды. Бұл орайда айтар болсақ, бүгіндері көптеген мемлекеттік қызмет түрлері электронды нұсқада көрсетіледі. Бұл қағаз бастылықтан арылып, уақытты үнемдеуге септеседі, дейді тұтынушылар құқығын қорғау департаменті басшысының міндетін атқарушы Юрий Пузиков. Департамент 7 мемлекеттік қызмет түрін көрсетеді. Өткен жылы жалпы 1111 мемлекеттік қызмет көрсетілсе, соның 99,8% электронды түрде жасалған. Кейін Юрий Пузиков өткен жылы атқарған жұмыс қорытындыларына тоқталды. Оның айтуынша, теріскейдегі эпидемиологиялық жағдай тұрақты. 2016 жылдың қорытындысында тіпті кей ауру түрлері бойынша көрсеткіштер жақсарған. Заболеваемость кишечными инфекциями снизилась на 18,3%. Ішек инфекциясы аурулары 18,3%, вирустық сары ауру 20%, туберкулез 2,9%-ға кеміді. Тағы дизентерия 15%, бактериялы қазықтық уланулар 2%, көкжөтел 6%, менингококктық жұқпа 13%-ге азайған. Бруцеллезбен ауырғандар мүлдем тіркелген жоқ. Ал керісінше, қыс мезгілінде өңірде тұмау өршіген екен. Ауруды 300-ден астам адам жұқтырыпты. Сол себепті облыста көп жылдан бері болмаған карантин орын алып, 4 мектеп, 3 балабақша уақытша жұмыстарын тоқтатқан. Бұдан бөлек тағы 13 нысанда жартылай карантин жарияланыпты. Мағжан Ахмадина, Қазбек Рықбаев, муниципалдық телеарна.